Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауындағы 4-ші тақырып бұл мемлекеттік басқаруды қайта жаңғыру талабына тоқталатын болсақ, жалпы Қазақстан Республикасында атқарушы билік өкілдерінің ішкі дүниесінде және басқару жүйесі мен тәртіптері өзгеретіні күмән жоқ. Бұл жерде әкімдерді сайлау тәртіптері мен тағайындау тәртіптері өзгергенімізді бәрі жақсы білеміз. Бірақ та қосымша айтатын мәселе альтернативті амал ретінде әкім болып сайланатын азаматтардың қатарына жергілікті өкілдік азаматтар өздері бір үміткерін қосса деген бір өтініш бар. Екінші бір мәселе, бұл жерде айтылатын талаптар, әкімдер жергілікті басқару органдарына келген кезде өздерінің жоспарларымен келген болса, әр жоспары бойынша еже кварталын дейміз, үш айда бір рет есеп беретін әкімдердің саны көбейсе, ішкі жүйесінде жалпы атқару билікте өзгерістер болады деп ойлаймын. Екінші бір айта кететін мәселе жергілікті басқару органдары мен жергілікті атқарушы билік өкілдері және сайланбалы өкілдер, то есть жергілікті мәслихаттардың талаптары мен тәртіптері. Бұл жерде де өздеріңіз жақсы білесіздер, сайлану тәртібіне байланысты жергілікті мәслихат өкілдері, то есть аудан, қала мәслихаттарының депутаттары 100%-ға дейін мажоритарлы тәсілмен сайлану, то есть аралас бұрын болатын болса, қазіргі кезде аралас емес, 100% аудандық мәслихаттар сайланды бір мандаттық тәртіппен, ал облысқа келген кезде 50-50 деген талап орындалды. Енді осы талаптардың мағынасына тоқталатын болсақ, бір мандатты депутаттардың санының көбеюі, то есть жергілікті өкілді азаматтардың ішінде беделді азаматтардың саны көбейеді, то есть жергілікті азаматтар қойылатын талаптар қалалардың, аудандардың ішкі дүниесіндегі күнделікті шешілмей жатқан проблемаларға жақын азаматтар сайланған болса, бұнда жергілікті сайлану өкілі азаматтарының да сапасы күшейеді деп ойлаймын. Жалпы қазақстандық тұрғыда айтатын болсақ, мемлекеттік қызметкерлерге қойылатын талаптардың ішінде жастардың билікке көп келгені дұрыс болады. Себебі өздеріңіз жақсы білеміз, Қазақстан Республикасының 20 жылда болашақ программасы бойынша оқып келіп жатқан азаматтардың саны көбейді. Бұлар шетелде алған білімдерімен өздерінің жаңағы үйренген талап тәсілдерін Қазақстанға қолданып, біздің мемлекетіміздің болашақта жақсы ел болуына немесе өздерінің септігін тигізу керек деп ойлаймын. Жалпы мемлекеттік істі қайта қарау немесе мемлекеттік істі басқару талаптарына келген кезде тағы бір тоқталатын жайт, әкімдердің жергілікті халықпен жоқ дегенде жылына 2-3 рет кездесулер өткізу, ол кездесулерде нақты сұрақтарға жауап беру және сонымен қатар мәслихат депутаттарының қойылған талаптарын. То есть біз бір мандатты депутаттарды сайлау арқылы жергілікті билік өкілдерінің, то есть атқарушы билік өкілі мен сайланбалы билік өкілдерінің арасындағы екі институт екенін аражігін ашып көрсетеміз. А бүгінгі күнде өздеріңіз білетіндей жергілікті мәслихаттар қарапайым тілмен айтқанда әкімдердің ықпалынан шыға алмайды. Ал егер бір мандатты тәсілмен сайланған депутаттар болатын болса, бұлар әкімдерге тікелей сұрақтар қойып, өздерінің мандаттарына сәйкес жергілікті азаматтардың талаптарын орындауға тырысады.